Сәлем, достар, ревю бағдарламасын бастаймыз. Бақсем деп, ел шулаған алматылық жаралы жолбарыстың халі қалай. Қазақ киносы әлемдік прокатқа шықпақ. Жұлдыздар тоғысқанда картинасына Ұлыбритания мен Қытай сұрау салып отыр. Фейсбуктың тартуы енді бірнеше адаммен бір мезетте сөйлесу мүмкіндігі пайда болды. Қара жігіттердің жүрегі жаралы. Керменбаев пен Оқапов махаббаттың азабын әнмен жеткізбек. Дубай қаласының көшелерінде өзін өзі басқаратын автобус жүре бастады. Тоқтама, Қайрат Түнтеков сахнаға қайта оралды. Алматы хайуанаттар бағында өкпесі қабынған ауыр халдегі жолбарысты бақсем деп жатыр деген хабар қазынекті түрліктірген еді. Құралай есімді жолбарыстың тағдыры қыл үстінде жатқан тілшіміз өз көзімен көріп қайтты. Тұла бойында сау жер қалмаған түз тағысына қатысты хайуанаттар бағының басшысы жартып сөз айта алмады. Анығын келесі бейнесюжеттен көріңіз. Тордағы сырқат жолбарыс пен оны бақсының емдегені туралы ақпарат қазынетті лезде жаулаған еді. Алғашқы болып алаңдаушылық білдірген Нұртас Адамбаев пен бірнеше бақ өкілдері мән жайды анықтамаққа хайуанаттар бағына келді. Мен бүгін ғана бағы арқылы Құралай атты жолбарыстың жағдайы туралы естідім. Оған қажетті медициналық көмек көрсетілмей жатқан көрінеді. Мен басында тек репост жасадым. Соңынан біздің осы немқұрайлығымыздан кімге пайда келіп жатыр деген ойға келдім. Терісінен сау жер қалмаған аңның ахуалын білмей жиылған жұрттың кеткісі жоқ. Хайуанаттар бағының басшылығы болса 45 күннен кейін келуді ұсынды. Жолбарыс жарты жылдан бері осындай ауру халде жатқан көрінеді. Қаумалаған журналистер парк басшылығынан табандап жатып жауап алды. Тек жолбарыс жатқан карантиндік аймақта бейне түсірілім жасауға жол жоқ. Ұялы телефонға жазылған бұл кадрлар Құралайдың ахуалының әлі мәз еместігін көрсетеді. Жануарды дәрінің күшімен ұйықтату туралы сауал көтергенімізде бізге ветеринарлар қарсы шықты. Олар бұл әрекет жануарға қарсы қатыгездік деп отыр. Бірнеше дәрігерлер мен еріктілер жолбарысты аяғынан тұрғызаламыз деп сендірді. Дерті бойын дендесе де Құралайдың өмірі үшін қазір өзімен бүкіл қоғам күресіп жатыр. Қазір ғаламторда «Сос Құралай» хэштегімен қайырымдылық акциясы басталды. Бұл алып мысықтың жайын қадағалап, ем-домына арналған қаржы жинау мақсатында жүзеге аспақ. Серік Ноянбайұлы, Яна Пучкова, Дәурен Мерғалиев, Рио жаңалықтары. Мәдениет және спорт министрі Арстан Мұхамедиұлы бүгін Асанәлі Әшімов, Сергей Снежкин, Алексей Гуськов бастаған саңлақтарды қызыл кілем салтанатына шақырды. Ару қала тұрғындарына «Жұлдыздар тоғысқанда» картинасын ұсынған кино «Бамонт» үшін бұл кештің жөні бөлек. Себебі дәл осы туынды біздің актерларды жаһанға таныстырмақ. 10 мыңға жуық маман жұмылдырылған туындының тізгінін ұстаған ресейлік режиссер Сергей Снежкин бұл бізге берілген шығармашылық еркіндіктің нәтижесі дейді. Елбасымен алғашқы кездесуіміз 5 сағатқа созылды. Одан кейін де бірнеше рет жүздесіп фильмді талқылаған болатынбыз. Ол маған түгелдей еркіндік берді. Режиссер әрі сценарий авторы ретінде сөз бен ой бостандығы маған ауадай қажет еді. Берік Айтжанов, Азамат Сатыбалды, Алдабек Шалбаев сынды актерлары бар Қазақстан халықаралық деңгейге шығуы керек. Қазына қоржынынан бөлінген 1 миллиард 200 миллион теңге жұрттыққа жамау болмасына көзі жеткен авторлар демеушілерден қосымша қаражат жинаған. Мәскеу мен Санкт-Петербурда, Алматы мен Астанада таспаланған туындының негізгі локациясы ретінде Қарағанды таңдалыпты. Қарымыңыз қатты ма? Жаман емес. Көрікші шебер болып домнады, 10 жыл тұрғанмын. Күш қайрат керек. Киноға жан бітіре алған актерлық құрамды режиссердің өзі еріктен өткізіп, сайдың тасында іріктеп алған. Показдан кейін елбасыны батасына алып, кеше бүкіл түсірілім тобына, режиссерға, сценарист, актерларға бәрінің өзінің бір мақтанышын жақсы ұнағанын бізге жеткізіп айтты. Басқа режиссермен жұмыс істедік, бір басқа бір температурадағы суға түскендей болдық. Осылай да роль жасауға болады екен ау деген ойға келдім мен. Фильмнің желісі кеңес одағының күйреу тарихы мен жаңа тәуелсіз мемлекеттердің қалыптасу кезеңдерінен құралған. Сергей Снежкин сценарийді Нұрсұлтан Әбішұлының кітаптары негізінде түзгенімен оны көрерменге өзге стильде жеткізген. Үш күндік менде түсірілім уақыты болды. Сол үш күннің ішінде мен өзіме үлкен сабақ алдым. Жалпы киноның қалай шығуы ол бірінші енді
монтажға, екіншісі халықтың қабылдауына байланысты. Сондықтан қазақтың кино қоржынына жақсы бір туынды дүниеге келді деп ойлаймын. Жақын күндері біздің кино өндірісі осы картина арқылы жаһан тануы мүмкін. Фильм ағылшын тіліне тәржімаланып, Ұлыбритания мен Қытайда көрсетілмек. Ал өзімізде 28 сәуірден бастап жалпыұлттық прокатқа шығады. Әдемі Сейфолла, Ерлан Абдуалиев, Ревю жаңалықтары. Енді отандық фильмдердің сапасын арттыруға сазгерлер кірісті. Композитор Арман Дүйсенов кинопродюсерлікке бет бұрып, алғашқы картинасының түсірілімін бастап кеткен. Отандық комедияларға көптен бері көңілі толмай жүрген Арман Дүйсенов сынағаннан не опа деп продюсерлікті қолға алып өз картинасын таспалауға кіріседі. Комедия болған кезде бұл оспадарсыз, бір епетейсіз, кішкене көрерменнің жынын келтіретін бір кейде бір жастарымыз бірдеңелер түсіріп жүр. Соған біз қараймыз, айтамыз, осынау не нәрсен, ұят емес пе деп, иә. Ал бірақ соның алдына алуға емес, тіпті соған төтеп бере алатындай, керісінше кино мынандай болуға тиіс. Арман продюсерлік ететін жоба «Оралман из Питера» деп аталады. Фильм желісі ауылдан Алматыға келген үш музыкант жігіттің басынан кешкен оқиғасына құрылған. Ол негізінде Питерде тұрған қазақ, Питерде тәрбиеленген, Питерде білім алған, бірақ белгілі бір оқиғаларға байланысты өзінің отанына, өзінің кәдімгі қара шаңырақ ауылына қайтып келуге мәжбүр болды. Басты рөлдегі үш кейіпкерге Қуандық Шәкіржанов, Асан Мәжит және Дәурен Айдарқұлов ешеріктеусіз таңдалыпты. Сыпайы, спокойный, андай музыка әлемінде күнде өмір сүретін жігіт. Спортқа ешқандай қатысы жоқ, андай төбелеске ондай нәрседен алыс. Тек қана ойында несі музыка, музыка, музыка. Өзі сондай бұзықтау, спортқа жақын, өзін осы жердегі осы топтың охранник ретінде көреді. Ағасының балуымен музыкаға келген жігіт. Сондай ақ түсірілім алаңынан Ерлан Көкеевті де көзіміз шалып қалды. Мен кішкене ғана эпизодта бой көрсетемін. Бұл фильмде өз өзімді сомдаймын. Түсірілім тобы кішкене бағыт берді, әрмен қара Ерлан Көкеевтің өмірі жалғаса береді. Арман Дүйсенов жетекшілік ететін бұл жоба отандық кино комедияның қатарын толықтырмақ. Ал продюсер көрерменге ұсынылар уақытын әзірге сырғылып сақтағанды жөн көрді. Серік Қазаязбаев, Никита Хасанов, Ревю жаңалықтары. Facebook мессенджері тұтынушыларын тың жаңалықпен қуантты. 40 адамға бір уақытта қоңырау шалғыңыз келсе, құба-құп достарыңыздың тізімінен хабарласқыңыз келгендерді анықтап алып, қосымшаның жаңа мүмкіндігін еркін пайдалана беріңіз. Тек олар қолы тимесе қоңырауыңызды қабылдамау құқығына ие. Конференциялық байланыстың бұл түрі арқылы енді білдей компаниялар жиналыс өткізсе де жарасады. Ал видео байланыс функциясында әзірге мұндай өзгеріс жоқ. Мұның бәрі келешек уақыттың еншісінде қалмақ. Бұл мессенджердің сәнқой әжелерге де көмек тиіп қалар. Байланысқа шығып, соңғы трендтер жайлы әңгіме қозғауға да қолайлы. Модельдік мансап құрған кейуаналар онсыз да Инстаграм жұлдызы атанып үлгерді. Фолловерлерін тосын сыймен таңғалдырудан жалықпайтын кәрі сәнбикелердің өміріне бізде назар салып көрдік. Қартаймаудың жолы қайсы? Бүкіл жаһан жұртшылығы, әсіресе нәзік жандылар ғасырлар бойы бас қатырған сауал бұл. Құрармандап зырғы баққан уақыттан жеңілмеудің жолын Валерий Бонсабель тапқандай. 70-тің жартысына жетсе де әлемдегі ең талғампаз сәнқойлардың көшін бастайды. Саналы ғұмырын бейнелі өнерін арнаған әже бүгінде жоғары жалақылы модель. 1928 жылы туылған жігіттеріңді тартып алуы мүмкін. Дәл осылай әзілден де, соңғы трендтен де хабары бар айқында Инстаграм әлеміне келген кентукилік кейуана Баян Есентаеваны басып озғалы қашан. Продюсер миллионнан сәл асатын фолловерді енді ғана жинап үлгерсе, Бади Винкелді оқитындар саны баяғыда-ақ 2 миллионға жетіп қойған. Қазыналы жасқа келгенде Даймпис брендінің бет-бейнесіне айналды. Немерелеріме бесік жырын айтып отырар уақыт менде қайдан болсын. Вок журналы үшін фотосессия жасап, аты алты құрлыққа мәшкүр дизайнерлердің киімдерін сән сахнасына алып шығып, одан қалды жұлдызды стилистерге кеңес беруім қажет. Беатрис Тоас өзінің 70-тен асқандағы бүгінгі өмірін осылай суреттейді.
Әсемдік, кербездік, хам талғампаздық талбойынан табылатын Линда Рондида өзге құрбыларынан ерекшелейтін бір дүние бар. Алдыңғылары сәнбекелік мансапқа зейнетке шыққан соң келсе, ол 18 жасында подиумды бағындырған. Бірақ сәл кейінірек Harper's Bazaar журналын басқаруға ауысы фэшіннің айналасында жүрді. 67 жас сән сахнасына қайта оралудың қолайлы кезеңі деп тапқан әжей бүгінде кілтанымал брендтермен келісім шартқа отырып бірлесе іс атқаруда. Инстаграмдағы асыл әже негі Алталашқа белгілі саяхатшы апа Лена Тоқсанбаеваға тиесілі. Оның жиһангездігі талай әңгіме болып, жасаған селфилары репост жасалу жағынан көш бастады. Тіпті фотомодель болуды да меңгеріп алды десек жаңылмаспыз. Адима Сейфулла, Рев жаңалықтары. Біріккен Араб Әмірлігінің премьер-министрі Мұхаммед бен Рашид Дубай қаласында жүргізушіні қажетсінбейтін автобус пайда болғанын айтты. Дубай өзін-өз басқаратын көлік технологиясын енгізген әлемдік үлгідегі бірінші шаһар. Ақылды автобус 10 жолаушыға арналған, әрі онымен кез келген кісі серуендей алады. Ол озық сенсорлық датчик жүйесімен және жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етер заманауи құралдарымен жарақтанған. Сәлделі мырзалар, Дубай 2020 Экспо халықаралық көрмесі кезінде туристер тасымалына осы автобустарды пайдаланбақшы екен. Нью-Йорктің Линкольн орталығында ең мәртебелі меймандар бас қосты. Time журнал әлемнің ең ықпалды 100 адамының рейтингісін түзген болатын. Оның ішінде ақш президентіне үміткер миллиардер Дональд Трамп та бар. Ақштың көшін бастауға үміткер боп жүрген Дональд Трамп жары Меланияны қолтықтай жетті. Қызыл жолаққа жиналған тілшілерді де ренжітпей бірден сұхбат беруге кірісті. Барлығы жиналып қалған екен, шындығында жүздің бірі болу мен үшін де қуаныш. Бұл тізімге енуіміз жай емес. Басында 17 адам болып бастаған компаниямызды ұстағанымыздың да әсері бар сияқты. Кеште төбе көрсеткендер қатарында Мелисса Маккарти, Приянка Чопра, Азиз Ансари да болды. Дональд Трамппен бір алаңда тұрғанына таңданыс білдірген актер көңіліндегі толғанысын жасырып қалмады. О, ғажап, расымен де ол мұнда келді. Тіпті менен сен осында отырасың ба деп сұрады. Көкейімдегі сұрақтарды біліп алатын болдым. Айтарымда жоқ емес. Ықпалдылар тізіміне енгендер өздерінен басқа қандай беделділер барын өз көздерімен көріп қайтты. Ұзынғылақ британдық әнші Рита Ораға тыныштық беретін емес. Бейонс Ноуыздың назға толы альбомынан кейін Жейзи кіммен көңіл жарастырып жүр деген ойға қаласың. Бейонс Бекештің мұңын тыңдармандар бейжай қалдыра алмады. Рита Ораға бас салып оны тіпті жазғыра жөнелді. Жеңіл желпіге мойын бұра бермейтін ол көптің алдында менің Жейзиге ешқандай жақындығым жоқ. Әрі алып қашпа әңгімеге мән бермей Бейонсенің жаңа әндеріне қанығыңыздар деп қысқа қайырды. Өткен жылы қатерлі ісіктен айыға алмай дүние салған Жанна Фрискиге бүкіл Ресей халқы көмек қолын созып, 70 миллион рубль жинап берген еді. Әншінің еміне оның барлығы жұмсалмағандықтан көп ұзамай бүкіл қаржыны қолды еткен Дмитрий Шепелев деген ақпарат тарады. Бірақ тілшілер өз зерттеуін жүргізіп, Жаннаның анасы Ольга 21 миллион рубльді қызы көз жұмбастан бұрын иеленгені анықталыпты. Ақшаның жыры тіпті келмеске кеткен Жанды да тыныш қоймағаны өкінішті. Әнші Риана тұңғышын күтіп жүр. Оны әншінің өз емес, оның концертін көруге барғандар байқап қалыптымыз. Риридің құмырсқа белі жуандап, тіпті сахналық костюмдері тарлық етіп тұр десті. Самал Сатқанғалиева, Ревю жаңалықтары. Астудио тобының бас солисті Кэти Тапурия енді балалар дизайнер атанды. Бұдан алдын әнші қыз Кэти Уан атты маркамен әйелдер топтамасын шығарып жүрген еді. Енді бір сәт кішкентай ханшайымдарға көңіл бөлуге кіріскенде, ал қызыл және қара былғарыдан тігілген күртешелерді алғашқы боп киіп, жарнамасын жасаған Кэти мен қызы Ливи. Екі қап-қара бірігіп дуэт жазбақшы. Бұл Әлидің әлеуметтік желі арқылы оқырмандарына жариялаған жазбасы. Керменбаев пен Оқаповтың бастаған жұмысы жаңа дуэттің жарыққа шығуына себеп болған. Қара торы жігіттер ғашық болудың оңай емес екенін әнмен жеткізбек. Әли мен Нұржан бүгінде бар уақытын ән жазу студиясында өткізуде. Ал қос қара баланың бірігіп ән шырқауын алғашқыда қап-қарашқа құп көрген. Әнді мен сындым. Осы ән саған ұнау керек деп, енді былай айтқан кезде кішігірім Әлидің енді стилін білеміз ғой. Расында да Әлидің көңілінен шықты, мен көңілімнен шықты. Туынды енді бір жан жақты көңілімізден шықты. Енді әннің мазмұны жалпы ол қандай оқиға болғанын баяндамайды мысалға. Жауапсыз махаббат па, бірдеңе болмай қалған ба, бұйырмай қалған ба дегендей. Жоқ,
сол құбылыс өтіп кетті. Содан кейінгі сезім жайлы. Ғашық болу оңай ма? Бұл Әли мен Нұржанның бірігіп жазған әнінің атауы. Дәл осы сауалды қос өнерпазға да жолдап көрдік. Ғашық болу оңай емес. Жауапсыз махаббат болса, сол кездерде сен түк істей алмай қаласың. Не тамақ жей алмай, не ұйықтай алмай, не жұмыс істей алмай дегендей. Кейде махаббат соқырлық қалып барады. Соқырлық дегеніміз кейде өзіңнің тек махаббатты көріп, жақындарыңды көрмей қалатын кездерде болады. Бірі жауапсыз махаббатты бастан кешсе, бірі көзді тұмшалаған соқыр сезімнің жетегінде жүріп, ғашық болудың оңай емес екенін түсінген. Атын айтпай қояйын, осыдан бірнеше жыл бұрын болған. Жалпы сол қыз менің сахнаға шығуыма себепкер болды. Неге десеңіздер, сол қыз бір нәрсені жасап қойғаннан кейін мен әдейі сол сахнаға шығам, әртіс болам, жұлдыз болам. Барлық жерден оның көзіне қараймын деген мақсат қойдым. Әрбір азаматтың өзінің ойы, пікірі болады. Мен оны айтып жүрген көріп отырмын да. Негізінде бар, оны жасырмаймын. Бар жалпы болған. Жігіттер тың туындының тыңдарман жүрегінен орналарына сенімді. Ал дуэт бұл әнді осы жылы Қапқарашқаның 10 жылдық концертінде орындамақ. Серікқаз Аязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары. Қайрат Түнтеков сахнаға қайта оралды. Талай уақыт үзілістен кейінгі «Тоқтама» атты клипінде әнші өз-өзіне үндеу тастағандай. Қайрат бұл бейнебаянында жалғыз емес, Алмас есімді рэпермен бірігіп түсірген. Ал жаңа видеода қос өнерпаз жастық шақтың қайта келмесін әнге қосқан. Мәдина Садуақасова да декреттік демалыстан кейін түсірген алғашқы клипін қалың көпшілікке таныстырды. Бейнебаянда бұрынғы ғашығын тағат таппай іздеген арудың жай күйі суреттеледі. Десекте өмір өткінші, баянсыз махаббаттың құрбаны болған кейіпкер соңында бәрін ұмытуға бел буады. Ғашық қыз өзінің бұрынғы өмірімен, бұрынғы мүмкін шынайы махаббатымен, мүмкін сол жалғыз махаббат шығар, өзінің сол бұрынғы өмірімен қоштасқысы келетін ару. Неге, неге өзіңнен алыстамын арманым, қайда бірге сезіммен. Бұл сайыс бұрынғы сайыстардан өзгерек. Алматыда балдәурен, балалығын сағынғандар арасында экстримға толы сайыс өтті. Олар үш дөңгелекті балдырған велосипедтерін тізгіндеп, тау басында кім мықты екенін анықтады. Атмосферасы Тур де Франстан кем болмаған қызықты аламанға тілшілеріміз де барып қайтқан еді. Жастығым мас күнімде жаңа шытырманның ізін қуу қазіргі жанымның рахаты деріңіз ақиқат. Бірақ қанша есейсеңіз де, көңіліңізді сағыныш болып торлаған балалыққа бір сүңгісем дейтін арманыңыз тағы бар. Бүгінгі жастар көңілі тек түнгі клубта марқаяды десеңіз қателік. Жасы 20-дан асса да алматылық жалынды жігіттер мен қыздар балдырғанға отырып тау жолдарында додаға түсті. Бәріміз бала болдық. Сондықтан барлық қатысушыларға балалық шаққа саяхат жасауға мүмкіндік бердік. Бар болғаны балдырған велосипедіне отырып алып зуласаңыз жеткілікті. Мы дали возможность всем участникам вспомнить, каково это. Үш дөңгелекті шағын велосипедпен ойлы қырлы жолдарда жарысу таптырмас адреналин. Балалығының тәтті сәттері балдырғаннан іздеушілерді MC Сайлаубек құттықтай келді. Бірінші орын алсын деймін. Тек қана алға, артқа жол жоқ, тек қана алға баса берсін. Медеу алаңында іріктелген кіл мықтылар енді таза бәйге жолына түсті. 9 жігіт пен бір қыз мәреге қандай өздіктің қара үзіп келерін анықтады. Мақсат айқын, жол қиын, әрі алар әсер де керемет. Мен жеңіске жетуді мақсат еттім. Шынымды айтсам, бұл мен қатысқан ең қызықты сайыс болды. Балалық шақты еске түсіресің, әрі ештеңемен салыстыруға келмейді. Бәріне балдырғанға тағы бір отыруға кеңес беремін. 20 жасыма келіп балдырған тепкенінде 4 жасындағы кезең есіме түсті. Өте қатты, өте мықты эмоция алдым. Өте қорқынышты болды таудан түскендіктен.
Финалға дейін сүрінбей жетіп, талай жігітті қапы қалдырған жалғыз қыз ақтық сында соңғы болып келді. Бірақ бұл балдырғаншылар марафонында қапы қалдым деп көңілі түскен ешкім жоқ. Очень крутое ощущение. Өте жақсы әсер алдым, тіпті тынысым ашылғандай болды. Барлығы әділ өтті. Жолында қиындау шұғыл бұрылысқа тап болғанда өз қауіпсіздігім үшін алаңдадым. Подумала, лучше уж чем субботник. Үздік сайыскерлер балдырғанға отырып, балалығына барып қайтқаны үшін медаль да тағынды. Серік Ноянбайұлы, Руслан Хасанов, Ревю жаңалықтары. Әлемдегі ең айтулы жаңалықтарды баяндайтын ревю бағдарламасы осымен аяқталды. Есім Нұрсұлтан Ешжан. Көріскенше. Жүргізушілерге киім сұнған Ламода интернет-дүкені.